Экспо 2017 көрмесі өткізілгеннен кейін бос қалған ғимараттарды мәдениет саласына беру қажет. Бұл нысандар қазақ үшін қажеттілігі зор драматеатрлардың қолданысына берілу тиіс. Бұл туралы мәжілістегі үкімет сағатында баяндама жасаған мәдениет және спорт министрі Арыстанбек Мұхамедиұлы жеткізді. Жиын барысында министр театрлар мен мұражайлардың жағдайын, әсіресе маман тапшылығы мен өнер ұжымдарының гастрольдік сапарларын сөз етті. Арыстанбек Мұхамедиұлы театр әртістерінің шетелге шығып ел мәртебесін арттырудағы жұмыстарының жүйелі еместігін алға тартты. Тіпті өңірлер өнер көрсетудің өзі өзекті мәселе дейді министр. Мәдениет саласындағы түйткілдерді түртіп алған мәжіліс депутаттары қай жағынан болсын қолдау көрсетуге әзір екендіктерін қадап айтты. Содан соң мәдениет және спорт министрі үкімет сағатында пысықталған мәселелер жайлы орталық коммуникациялар қызметінде өткен брифингте кеңінен баяндап берді. Ерекше тоқталған жайт елордадағы қазақ театрының келешегі. Біздің бәріміздің мақсатымыз әрине Астана қаласында драмалық театрды жаңа ғимаратын салу. Ол алдымызда тұрған үлкен мәселе, оны біз міндетті түрде іске асыруымыз керек. Қазір экспо-дан кейін үлкен конгресс холл бар, амфитеатр бар, бірнеше жаңағы мұражай орталығы бар. Солардың бәрін біз халқымызға тиімді пайдалануды осы қазден бастап қойып жатыр.